Tirşilik kalıbı joğalat. Üniyemi kozgalısta, jolda. Tek belgiler, uaqıt kabarşısı. Olardın sırın bizder aşamız. Kopya tangbalar. Mına dünya tabiqattın, babalarımızmen özge örkenetlerden kaldırgan jumbaq belgilermen kubılıstarına tola. Olardın mänin aşu arqılı kupiyalarda şiirlap, ötkenge üngülemiz. Tipti, bolaşaqtı da bol jauımız mümkün. Мен бүгін әнші Шағылға сапар шекпекпін. Ғаламшарымыздағы ең тылсым өлке. Ұйқыдағы Айдақар, Ибілістің табыты, Шыңғысханның бейті. Бүгін соның бәрін алтын ер тоқымның үстінен қарамақпын. Бұл кәдімгі ағаштан шабылып, былғарымен қапталған ер тоқым ғой. Алтын ер тоқым дегенім алтын емел. Аңызға сәйкес баяғыда төбе боп үйілген алтын түстес құмының ер тоқымға ұқсайтынын аңғарған Шыңғысхан мынау алтын емел ғой депті. Ал тылсым сырға толы мезет басталғанда, табиғаттың өзі біртінде құпиясын аша бастайды екен. Жер ананың өзі тынбастан сыбырлап қоя береді дейді. Бүгінде күллі әлем тым-тырыстына қалған, бәрі де жердің түсініксіз әрі үрей туғызатын көбірі мен ыңқылын тыңдауға тырысады. Ғаламшарымыздың сол сыбыры мен көбірін нақ осы жерде, Қазақстандағы Жоңғар тауларының бөктерінде орналасқан алтын емел алқабында естуге болады. Ойлап қараңыз, 5200 шаршы шақырымды алып жатқан алтын емелдің аумағына 700 футбол алаңы сиып кетер еді. Табиғаттың тылсым жұмбағы әнші құм Іле өзенінің оң жағалауында. Бұл құмның ерекшелігі сол, жаңбыр жаумай, күн ашық болып тұрғанда бұл жерде арганның әуеніне ұқсас түсініксіз ызың естіледі екен. Кейде реактивті қозғалтқыштың гүрілі секілді дейді. Бұл дыбысты естіген адамдар әртүрлі әсерге бөленеді екен. Өзімен бірге ала шыққан заттарымды көргенде таңданып қалмаңыз. Мынау скрипка. Міне қазына іздеуге арналған шыбық. Сосын даңғыра. Осының бәрі не үшін керек? Кішкентай қызым компьютерлік ойындарды ұнатады. Үнемі әлденені іздеп, қызықты оқиғаларға араласып, құпияны ашумен айналысады. Мен де бүгін тылсым сырлы құпиямен бетпе-бет жолықпақпын. Табиғаттың мұндай таңғажайып құбылысы жер шарының басқа да бөліктерінде, Арабия шөлінде, Гавай аралдарында, Америка мен Қытайда да болып тұрады екен. Әнші шағылдарды достастық елдерінен, Қара, Балтық және Ақ теңіздердің, сондай-ақ Ака мен Днепр өзендерінің, Байкал көлінің жағасынан да кездестіруге болады. Дегенмен әншілік тұрғысынан келгенде Қазақстандағы құм әлемде алғашқы орынға шығады. Ашық түсті құм төбелердің ұзындығы 3 шақырымға созылса, биіктігі 150 метрге жетеді. Құм төбе Жоңғар Алатауының шыңдарының арасындағы өзіндік бір дәлізде жатыр. Әнші құм жайындағы аңыздар өз алдына бөлек тақырып. Романтикалық хикаялармен қатар тылсым сырлы және ғарышқа байланысты әңгімелер де бар. Жан түршігерлік қорқынышты оқиғалар да айтылады. Айтпақшы, санскрит тілінде бархан дегеннің нені білдіретін естідіңіз бе? Осы жерде өлтіреді деген сөз. Солай. Жолшыбай жолықтырған адамдар тағы да қандай аңыздарды біледі екен? Бұл меніңше табиғаттың қызықты жұмбағы болуға тиіс. Көруге асығып тұрмыз. Бұл жайында көптеген аңыздар айтылады. Енді соны өз көзімізбен көріп қайтпақпыз. Осындағы ұйқыдағы Айдақар бар деп естідік. Бәлкім рас шығар, соны тексеруге келдік. Мүмкін оянып кетер, иә? Иә, мүмкін сондай кереметтің куәсі болып қалармыз. Әнші құм шын мәнісінде ұйықтап жатқан Айдақар мекен. Бұл қызық болар еді. Жалпы алтын емелге аттанар алдында белгілі емші көріпкел Би Фатимаға жолыққанмын.
Ол тағы бір жұмбақ сырды бауырына басқан өзге таудың сақтаушысымын дейді. Аңыз бойынша сол тауда ұйқыдағы айдаһар деп аталады екен. Халық емшісі Би Фатима ұзақ жылдардан бері Алматыдан 90 шақырым жердегі Үңгіртас тауының бөктерінде тұрып жатыр. Осы тау мен оның айналасында киелі жер дейді. Мұндай аспан мен жерді біріктіріп тұрған диаметрі 10 метрлі энергетикалық қақпа бар. Сол қақпаның ішінде 15 минут тұрсаң, жаның тазарып, өмірлік қуатың қайта жаңғырады екен. Үңгіртасты да біреулер ұйқыдағы айдаһар деп атайды. Оның энергетикалық қасиеті содан туындайтынға ұқсайды. Айдаһарды ұйқысынан ояту үшін ерекше жағдайлар немесе құдіретті күш керек деп есептейді. Жалпы Қазақстанда осындай жерлер көп. Олар туралы әңгімелердің бәрінде аңыздық сарын жатыр. Бір кезде онда шынымен айдаһарлар мекендеген дейді. Қазақстанда ондай киелі орындар көп деп саналады. Біз сипаттағалы тұрған әнші Шағыл осы аймақты ежелден бері қақ жарып өтіп жатқан Іле өзенінің жағасындағы құмның орнын ауыстыруынан пайда болған. Ал оның бұл маңдағы жалғыз-ақ құм төбе болуын жер бедеріне байланысты және төрт жақтан бірдей ұйтқып соғатын желдің әсері деп түсіндіруге болады. Құмның өзі шағындау екі жотадан тұрады. Олар үлкен және кіші қалқан деп аталады. Жалпы қазақ халқы жер суаттарын тауып қоятын болған. Құм төбенің пайда болған уақыты мыңдаған жылдармен есептеледі. Осыдан 5000 жылдай бұрын деп шамаласақ, қателесе қоймаспыз. Әнші Шағылдың ерекшелігі ұзақ жылдар бойы ғалымдар үшін құпия болып келді. Жанды тау туралы аңыздар мен хикаялар естіген адамды елең еткізетін. Сосын Ресей зерттеушілерінің бірі арнайы тәжірибе жасап, бақылау жүргізді. Сөйтіп құмның шығаратын дыбысы оның түйіршіктерінің өзара үйкелісінен туындайтынын аңғарған. Адам аяғының салмағы түскенде қардың сықыры тәрізді дыбыс шығады. Ал қаттырақ немесе күрт қозғалыстан шиқылға ұқсас дыбыс естіледі. Қозғалысқа түскен құм неғұрлым көп болса, дыбыс соғұрлым анығырақ естіледі. Бұл туралы көптеген кітап оқып, талай бейне көрініс қарадым. Интернетті ақтарып шықтым. Тапқан деректерім мынау болды. Акустика жөніндегі маман ретінде құм резонаторының мінсіз жұмыс істейтініне қайран қалдым. Құм мембрана емес, шуды бәсеңдетуге тиіс. Құмдағы кез келген дыбыс тез жұтылып кетеді. Бұл болжам түкке тұрғысыз. Өйткені әнші құмның табиғаты әдеттен тыс болып келеді және қалыпты акустикаға ешқандай қатысы жоқ. Ал мен акустика жөндегі маман емеспін. Скрипка тартпайтында өзіме аян, сондықтан бұл аспапта ойнағалы тұрған жоқпын. Қай жылы екені есімде жоқ. Бейнебаян түсіру керек болып, осы әнші Шағылға келгенбіз. Түсіру жұмыстары басталарда құмның төбесіне көтерілдім. Команда мүшелері жарықты реттеп, камераларды тиісінше қойып жатқан. Ал мен төбенің басында тұрмын. Қолымда аспабым бар. Кенет желдің әсерімен скрипка өз-өзінен ызыңдап қоя берді. Шектерінің жоғарғы декадағы мана тұсына құм түйіршіктері тұрып қалды ма деп ойладым. Адам айтса сенгісіз, өз-өзіне шығып жатқан жанға жайлы әуен естіледі. Жай ғана ызың емес, нағыз әуен. Аспабым діріл қағады, шектері де соны қайталайды. Мен оны қозғаған жоқпын, қолыма ұстап тұрғанмын. Бейнебаянға түсу үшін үйден дайындап әкелген музыкамды айналадағы табиғаттың өзі ойнап тұрғандай сезіндім. Мен де сол әуенмен астасып кеткендеймін. Әнші құмының не екен сонда түсінгенмін. Желдің күштілігімен өзенің жақын орналасуына қарамастан, құм төбенің ғасырлары бойы бір орында қала беруі де назарын аударарлық жайт. Ғалымдар оның да себебін анықтады. Құмның жылжуы Іле Алатауы алқабындағы желдің бағытына байланысты екен. Бұл өлкеде төрт жақтан бірдей соғатын желдің қуаты бірдей. Сондықтан құм төбе бір орында қала беретінге ұқсайды. Сонымен қатар осыдан біраз уақыт бұрын Іле өзенінде балық аулайтын кемелер жүйткіп жүрген кезде олардың навигациялық құралдары жиі-жиі істен шығып қалатын болған. Бұл да әнші Шағылдың тылсым сырын білдіреді. Иә, әнші Шағыл
бір орнынан табжылмайды. Ғалымдар оның себебін анықтапты. Бірақ мына мәліметке назар аударып көріңізші. Жан-жағынан күшті жел үзіксіз соғып тұруына қарамастан, құмтөбе ешқашан орын ауыстырған емес. Қатты дауыл шатырдың жабындысын жұлып, үстелдерді төңкеріп тастайды. Орындықтар мен ыдыс аяқты ұшырып әкетеді. Ал 2009 жылы жаз бойы жел бір бағыттан ғана соғыпты. Қатты жел неге Құмтөбенің Іле өзеніне айдап әкетпеген? Ғасырлар бойы сол орында тұр. Бір метр де жылжыған емес. Яғни әлі де жауабы табылмаған сұрақтар жетерлік. Алтын емелі қорығына келген қонақтардың бәрі міндетті түрде әнші ғұмды көруге асығатыны осыдан болса керек. Олар аңызды көруге ұмтылады. Әлемге деген әркімнің көзқарасы әрхилі болады ғой. Ал біз мынадай аңыз естідік. Жігіт пен қыз бір-біріне ғашық болады. Бірақ қызға тау рухы да ғашық екен. Ол әрине қызғана бастайды. Сүйтіп екеуін екі тауға айналдырып жіберді. Бірақ Құдай ғашықтарға көмектесуге ұйғарып, ғашықтардың арасын жалғап тұратын көпір салады. Әнші қыз ызыңдаған кезде екі ғашық бір-біріне сырын айтып, мұңын шағады екен. Осы маңды Қалдыби деген аңшы мекендепті. Оның үш әйелі болыпты. Ешқайсысы ұл тауып бере алмаған екен. Сосын тағы бір жас қызға үйленеді. Ол да жүкті болады. Бір күні Қалдыби аңға кеткенде үлкен әйелдері қастандық ойластырады. Кіші әйелі алтын айдарлы ұл тауыпты. Сәбиді түйенің көркешіне байлап далаға айдап жібереді. Сәби жолда өліпті. Түйе үлкен және кіші қалқандардың арасында келіп тоқтайды. Сол жерде айдар тәрізді тау пайда болған. Ал құмының ызыңдайтыны Қалдыбидің ұлын жоқтаған зар екен. Ұлы да оны шақырады дейді. Бұл менің осында алғаш келуім. Шынымды айтсам, құмының ызыңы ғажап екен. Бірақ әркімге әртүрлі әсер етеді. Біреулер үрейленеді, басқаларының жүрегі айнейді. Ал кейбіреулер адамның даусы мен жекелеген сөздерді естиді екен. Ғалымдардың пайымдауынша, мәселе құм түйіршіктерінің үйкелісінен туындайтын дыбыстардың әр алуандығында. Құлаққа естілетін дыбыстармен қатар әнші құм адам ести алмайтын, яғни инфра дыбыстарды шығарады екен. Көптеген физиктер жүргізген тәжірибелерге сәйкес инфра дыбыс адам санасына ерекше әсер етеді. Ең алдымен адам миының альфа ырғағымен сәйкестікке түсуі мүмкін. Жалпы адам миының альфа ырғағы дегеніміз адам ұйықтағанда, қалғып кеткенде, қиялдағанда немесе әлденені ойдан шығарғанда пайда болатын құбылыс. Мидың өзіндік бір ырғағы бар. Әнші құмға қатысты алғанда бұл әркімнің жағдайына байланысты. Яғни құмның ызыңы әр адамның миындағы альфа ырғақпен сәйкестікке түседі. Сол кезде әлгі адам неше түрлі қиялға берілуі мүмкін. Егер осының алдында ширығып, мазасызданып тұрған болса, қиялы да жайсыз болуы ықтимал. Яғни әнші құм шығаратын дыбыс оған теріс әсер етеді. Керісінше көңіл күйі көтеріңкі болып, өзін бақытты сезініп, қуанып тұрса, онда қиялы да жарқын, жанға жылы тиетіндей болуы мүмкін. Бұл оң әсер. Осы жерге қатысты алуан түрлі кейде бірін-бірі жоққа шығаратын аңыздар айтылатыны осыған байланысты. Баяғы өткен заманда шайтан малғын жер бетінде емін-еркін жүре береді екен. Бір мезетте он шақты жерде қатарынан болып, елді әбден әлекке салыпты. Адамдарға сүйтіп күн көрсетпей қойған соң, жаратқан иеміз ашуланып әлгі қабілетінен айырыпты. Шайтан күнәларының салмағын көтер алмай, жердің астына кіріп кетіпті. Осы Іле өзенінің жағасында жатыр дейді. Сол маңға біреулер бара қалса, шайтан бұрынғы тірлігін армандап, көкірегі қарс айырыла күрсінеді екен. Әнші шағыл туралы мыңдаған аңыз айтылады. Кеңес өкіметінің кезінде Рыжко деген ғалым осында әнші құмды жасанды тәсілмен алуға қол жеткізген. Өзеннің жағасындағы кәдімгі құмды алып, тазалап, барлық қоспалардан арылтыпты. Сосын оны электр қуатын бөлетін машинамен өңдеген. Кереметті қараңыз, құм сыңғырлап қоя беріпті. Алақанға салып сәл ғана қысса болды, ызыңдаған дыбыс шығарады екен. Әнші шағыл әркімге әрхилі әсер етеді. Біреулер үрейлене бастайды, ал жануарлар елең қылмайды. Атқа мініп талай барғанмын, мына атпен де бардым, мыңқ етпейді, тып-тыныш тұра береді.
Құмның ызыңдауы үшін белгілі бір жағдай болуы шарт. Диаметрі 0,13 және 0,15 миллиметрлік кварцтан тұратын құм түйіршіктері ғана әлгіндей дыбыс шығарады. Ал ауа ылғал болса, жаңбыр жауса ешқандай ызыңды естімейсіз. Жаз кезінде құмның температурасы 50 градусқа дейін жетеді. Ондай ыстыққа шыдайтын тіршілік иесі өте сирек. Дегенмен, әнші құм безерген жатпауыр емес. Қалаған адам тәжірибе жасап көре алады. Үнсіз жатқан құмды түртпектеп ән салғызуға болады. Бұл үшін төбенің оңтүстік беткейімен жүгіріп түссеңіз, құм түйіршіктері төмен сырғып, әнші құм гуілдеп қоя береді екен. Скрипка мен әнші құм бірін-бірі ұғалар ма екен? Әйгілі скрипкашы Жәмиля Серкебаеваның айтуынша, әнші құмға келгенде скрипкасына жан біткенде болыпты, ал өзі саусағында тигізбеген. Мен де байқап көрейін, бәлкім сәті түсіп қалар. Бұл классикалық құбылыс. Эолдың әсері. Оны эол арфасы деп атайды. Аспаптың шегі желдің күшімен қозғалады. Скрипка музыкалық аспап. Сәл ғана жел соқса, шегі тербеліске түседі. Ал резонатор аяқтың астында жатыр. Демек, дыбыс күшейеді. Скрипка желге қосылып сайрай жөнеледі. Құм төбе кейде дірілдей бастайды. Бейне бір жер сілкініп жатқан сияқты зәрең ұшады. Қазір экстремал шаңғышылар осында келуді үрдіске айналдырған. Олар құмтаудың рухын шамдандырып аламыз ау деп қорықпайды. Өнерлерін шыңдай түседі. Әнші шағылға қызығушылық ешқашан басылған емес. Ол туралы көптеген аңыздармен қатар, оны қолдан жасалған деген болжамдарды айтылып қалады. Солардың бірі бойынша, төбенің астында біреулер көміп кеткен қазына жатыр. Тонаушылар алайын десе, құм төбе шуылдап қарсылық білдіреді екен. Ал оны кім жасырған? Тонналаған құмның астында жатқан ол қандай қазына? Өз басым құмның астына біреулер қазына жасырыпты дегенге сенбеймін. Бірақ іздегіш шыбығала шыққанмын. Шыбық көне құрал. Оны есте жоқ ерте замандардан бері қолданып келеді. Бір кездері әр ауылда осындай шыбықпен жұмыс істей алатын белгілі бір мамандар болған. Осы құралдың көмегімен адамдар ауыз су көзін іздеп, кейде қазынада табады екен. Қараңыз, адам сенгісіз. Қолымдағы шыбық айнала бастады. Демек, құм төбенің астында шынымен бірдеңе бар. Әлде толқығаннан қолым дірілдеп кетті ме? Мүмкін, жел тербетіп тұрған шығар. Экстрасенстер құм төбенің астында қазына жатқаны еш күмән келтірмейді. Археологтар қай өңірге барса да әр ауылда қазына көмілген жер туралы әңгіме естейді. Бір ауылдың батысынан алтын заттар көмілген орын табылыпты. Енді бір қыстақтың оңтүстік бетіне таман бір бай қазынасын көміп кеткен. Үшінші жерде өзеннің солтүстік жағасында жасырған. Солай құбылып тұрады. Біреулер өзеннің арғы жағына, басқалар таудың қуысына, енді біреулер үңгірге тығады. Түк жоқ әрине, бірақ аңыз айтыла береді. Ондай әңгімелер толып жатыр емес пе? Құм төбенің астын белгісіз мақұлықтар мекендейді дегенде сөз бар. Айдақар болуы ғажап емес. Даңғырамның бүгінгі дыбысы бөлек, дірілі де өзгеріп кетіпті. Ертегіге сенбейім, дегенмен даңғырана тығып қояйын. Ал енді тағы бір болжамды тыңдаңыз. Осы жерді алтын емел деп атаған адамға қатысты хикая. Әрине, мен Шыңғыс ханды айтып тұрмын.
Шыңғысхан бабамыз өлгеннен кейін жазылған деректерге байланысты туындаған құдіретті қағанның мәйітімен бірге сансыз көп байлықты да көмгені туралы аңызды айтып тұрсыз ғой. Сосын бейіттің үстімен мыңғырған жылқы айдап, жермен жексен етіп тегістеп жіберген, куәгерлерді де түгел өлтірген дейді. Іздеді ғой оны. Моңғол бауырларымыз іздеді, оларға жапондар көмектесіпті. Бұл идеяны Қытай ғалымдары да қолдап, Шыңғысханның моласын табамыз деп, екі елдің арасында жатқан құмды сүзіп шықты. Бірақ біздің құмтөбені ақтармапты. Мүмкін оның бейіті сонда шығар. Ондаған болжам жасалып, жүздеген аңыз айтылып келеді. Бірақ менің мақсатым басқа. Әнші құмның сырын білгім келеді. Сондықтан бұл дыбысты өзімен бірге ала кетейін. Жер анамыз не айтқысы келеді екен? Психикаға әсер етеді. Бірден түп санаға жетіп баратын тәрізді. Бейне бір жер сілкінісі болатын сияқты. Жер астынан шығып жатқан гуіл. Шынымды айтсам, жағымсыз дыбыс. Мазаңды алады. Бақсының зікір салғанына ұқсайды. Естіген шығарсыз. Бұл жерде қуатты рух бар екенін сезіп тұрмын. Ол бізбен тілдесуге тырысып тұр. Енді соны түсіне алсақ, жақсы болар еді. Оны әр адам өзінше ұғынады. Өйткені әркім жеке тұлға. Көруіміз де, естуіміз де әртүрлі. Әнші құмнан әр адам өзінше әсер алады. Меніңше бұл табиғи құбылыс болуға тиіс. Әрине, ерекше құбылыс, өйткені жер бетінен тыс, әуе кеңістігінде өтіп жатқандай. Бірақ біз ғалым болғандықтан негізсіз болжам жасауға хақымыз жоқ. Тылсым сырлы, құпия деген түсінік біз үшін жат болып есептеледі. Әнші құммен қоштасатын уақытта келіп жетті. Өзімді басқа ғалымшарға барып қайтқан ғарышкердей сезініп тұрмын. Тылсым сырлы дыбыстарды жазып әкелген ғарышкер. Айтпақшы, алтын емел ұлттық саябағын ғарыштан да көруге болады. Наска шөлі мен Гиза пирамидалары тәрізді. Күнделікті күйбеңмен жүріп өзіміздің жан дүниеміздің сабырын ести бермейміз. Ал жер анамыз тіл қатқан кезде сұрапыл қуаттың алдында қыбыр ете алмай қалшиып қатып қаламыз. Соңғы кездері ол бізге жиі-жиі мұң шағып жүр. Әнші құмның ызыңы желдің әсері мекен. Әлде бізге дүние әлемнің құпиясы туралы сыр шертпек пе? Анығын ешкім білмейді. Сондықтан демімізді ішке тартып тыңдай қаламыз. Өйткені жердің өзі тіл қатып тұр. Ал мен осы дыбысты қоңыр үннің шынайы үлгісі, қазақ музыкасының эталоны дер едім. Сыбызғының үні тәрізді. Башқұрттар оны қурай дейді. Ұзынша болып келеді. Өте тартымды. Құлғобыздың дыбысы да сондай. Барқы түнді. Қыл тұтылған ысқышпен қыл ішекті ботадай боздатады. Әр ішегі қылдың 42 талшығынан тұрады. Тұтас хор секілді. Әнші құмының ызыңы да сондай. Бір дыбыспен емес, тұтас хор тәрізді әндетеді. Мына жіңішке ішектер қосыла келіп, қобыздың әуеніне ұласады. Еріксіз баурап әкетеді. Жалпы дыбыс аталуының бәрі адамның жағдайына әсер етеді. Атап айтқанда, алуан түрлі музыка адам санасына түрліше ықпалын тигізіп, кейде сананың өзін өзгертіп жіберетіні белгілі. Мысалы, дискотекада, клубтарда адамдар өздерін мүлдем өзгеше ұстайтынын көреміз. Өйткені олар музыканың ықпалында жүр. Ал басқа әуен, мысалы, классикалық музыка адамға мүлдем басқаша әсер етеді. Әуеннің әр түрі адамды тыныштандырып немесе қоздырып жіберу ықтимал. Кейде белгілі бір эмоциялық жағдай туғызады. Уайымдайсың, жаның ауырады, сағынасың, қуанасың. Әр адамның өз қиындығы бар, жағдайды өзінше қабылдайды.
әркімнің өз түйсігі болады. Меніңше әр адам өзіне лайықты ақпаратты ғана қабылдайды. Әнші қоғамға қатысты да солай. Е атышулы майы күнтізбесі аяқталуға таяған кезде ғаламшарымыз ылғи төрешілер мен билердің сайыс сахнасына айналып кетті. Құпияның бәрі ашылатын сияқты. Уақыт пен ғасырлар тереңінен біртіндеп бой көрсетіп келе жатыр. Тек сәл аялдап құлақ тұру керек. Жұрттың бәрі жай ғана әнші шағыл деп санап жүрген ұйқыдағы айдаһар оянар ма екен? Моторлардың шуылынан әлемнің үнін ажырата аламыз ба? Әлде оның тіл қатуы миллиондаған тонна құмның ызыңы болып қала бере ме? Мұны әр адам өзі шешеді. Алтын емелге сапарым әлі аяқталған жоқ. Тылсым сырлы өлкені айналшықтап кете алар емеспін. Өйткені алдымда әлі Шыңғысханның қазаны мен Шоқан Уәлиханов атындағы бұлақ және мұз дәуірінен қалған таңғажайып тораңғы тоғайы күтіп тұр. Фильмді қазақ тіліне аударған Хабар агенттігі білім арнасы 2013 жылы.